Енді қазақтың қыз келіншектеріне айтпағым, сол бір ұрыс отбасындағы керіс, немесе жолдасым жақсы көрмеді, немесе жолдасым қандай да бір істі болды, қандай да бір қиындыққа душар болды, немесе ойын ойнап кетті, немесе өзін өзі таппай, оның үстіне мені де адастырып, өзінің білгенін істеп жүр. Мен қазір енді өз-өзіме келіп алып, сол кезде мен өзімді бағаламаған екенмін, өзімді қадірлемеген екенмін, қастерлемеген екенмін десеңіздер, менің айтатыным, ол әлі де болса нәпсіңізді жеңе алмай, тәкаппарлыққа ие болған қабілетіңізде, сол бір қасиетте, сол бір бағытта тұрғаныңызды айтқым келіп отыр. Нағыз қасиет ол сол ата-анадан, ата-енеден тәрбие алып, солардың сөзін тыңдай біліп, мен білмеймін, бірақ мен сол үйдің босағасына сол бір жуастығымды алып барған шығармын, сол күлімдеген көзімді алып барған шығармын. Атам үнемі айтып отыратын еді, балам келгелі үйім берекеге толды деп ше. Енді сырттың адамы біледі ғой, біз білмейміз. Мен үндемей кірді де жуа беретінмін. Алмада деген машинка болды, тоқ соғып кететін еді. Сонда мамаға айтамын, мама, мынау тоқ соғып кетеді екен. Дым да қылмайды, қолыңа бүйтіп шұлықты киіп аласың дейді, мужской шұлықты киіп алып, соның кнопкасымен басасың, су шашырап жатса деп істейтін. Мен нақты тоқтан қорқатынмын. Сонда шек-қарымды да, мысалы, апта сайын біздің үйде қонақ көп келеді. Ата-енем де, менің әке-шешем де өте қонақжай адамдар еді. Соның бәрі былай мелочь дейміз ғой, енді ұсақ-түйек болғанмен бізді сол нәрселердің бәрі тәрбиелейді. Олардың көзқарастары, олардың адамдармен қарым-қатынастары, олардың жаңағы өздерін ұстауы, қонақ қарсы алуы, сондай бір бізге қатқылдығының өзі де ширақ қимылда деген мағынаны білдіртеді. Мысалы да қазір өзім сараптай келе, өзім ойым ширақтыққа тәрбиеленіп, тұйықтықтан сондай бір керемет күлімсіреуге, адамзат баласының адамзаттан бір алланы көріп тұрғандай ықпал жасап, сондай бір қабілетте болдым. Сол шек-қарындарды тастай салғанда мен аршып алып, жуып алып, далада қазанға құйып қойып, қайнатып, содан пирожки пісіретін едім, соны нан ашытатын едім. Енеміз, мамам таң атпай, таңғы 5:30-да балдарды кірпі деген дүкен болды, соған жіберетін да, алдыда нан таратады, нан пісіреді, ысылай. Соны алып келуге. 6 көмеш нан бір күнге жетпейді. Мынандай жұмсақ нан ғой, 400 граммдықтан ба, 450 граммдықтан ба. Ол кілең еркек балдар болғасын, үйде атамыз да бәрі еркек қой, 3 ұл еркек қой, енеміз ғана екеуміз қызбыз. Сонда мен үйден нан пісіретінмін. Енем айтатынмын, ұн алып бер, мен үйден пісірейін. Сонда енеміз айтатын еді, мен сені үйретем ба десем, сені мені үйретіп отырсың деп. Сондықтан біз бір-бірімізге сол арқылы ғана, оны бала білгеннен кейін анасына ұқсайтын адамды алады да.